Қазақстанның құрама командасы Азия чемпионатында мықты деген наамға ие болды. Алматы облысында ұлттық ат спортының бұл түрі бойынша бірінші континенталдық мелдеш өтті. Мелдеште Азия өлкелерімен қатар Орусия және Венгрияның спортшылары күш сынашты. Баш-аяғы 10 өлкенің чевер ойыншылары тала ойынының 3 шықмасы бойынша чеверчіліктерін көрсетішті. Жалпы командалық таймашта жеңішке жеткен ұлттық құрама топтың мүшесі Рахат Қамбаров жеке таймашта ең мықты тыйын ең үшін наамына ие болды. Белгілі кетсек, аталған чемпионаттың алдында тыйын еңмей Еларалық федерациясы түзілді. Ағазырынша Қазақстан, Қытай, Монголия және Венгрия мемлекеттерінен ұлттық бірікмелері мүшелік қылады. Кореяда бұған қызығушылық білдіріп жатыр. Жаңа Новая Зеландия дейміз. Бұға Кореяда қызықтар. Жаңа Зеландия, Бангладеш және Болгария сияқты башқа көптігін ат спортының өлкілері қызығушылық көрсетіп жатады. Аны мұндан арқы өнігіші Қазақ мемлекетіне жүктеліп жатады. Анкені бұл өлкіде әр бір районда, облыстарда ұлттық спорт мектептері бар. Жыл сайын өспірімдер, жастар және чоңдор арасында арғандай ұлттық спорттық мелдештер өткөрүлүп турат. Спорт мектептер бар. Жыл сайын жастар арасында, жасөспірімдер арасында, ересектер арасында да жаңа ұлттық спорттың жарыстары жүріп тұрады. Мемлекеттер арасында, елдер арасында тыныштықты жана қызматташтықты чыңдайды деп ишенебиз. Экинчиден, бул тыйын еңмей спортунун Казакстанда эле эмес, башка өлкөлөрдө да жайылып өнүгөт деген ойдобуз. Дамуына септигин тиет деп өтө сенимдимиз.